Енді қалаға шығып, Әсеммен кездесіп, тамақтанып болады енді еркекше да. Кеттік қалаға. Бүгінгі ауызашар өте керемет жерде болды, қазақи. Артымызда қасқыр, бұғы, піл, түйе деп ше, аю, бәрі бар. Және де осындай қазақи киімдер бар. Келіп, суретке түсіп, видеоға түссеңіздер болады. Өздеріңіздің қазақи құндылықтарымызды ұмытпайық, ағайын, бауырлар. Ораза қабыл болсын. Мен жаным қасымда. Бүгін күшті бір съемка жасадық, енді рилс қылып саламыз. Өте керемет, қызық, күлкілі десек те болады. Енді оған енді съемканы кім жасайды? Қазіргі таңда мобилограф дегендер жоғары тұрады, өйткені мобилографсыз Инстаграм, Тик Токта жүру қиын. Сол үшін өзімнің бауырым, енді баяғыдан негізі бауырым, негізі енді қалаға келіп бірге жүргенді, енді Алла қаласа, Нұрислам бауырыммен бірге біраз видеолар, небір небір контенттер, в общем, қызық жұмыстар көп болып тұр. Инстаграм белгілеп кеттім. Если что, мобилограф керек болса, әрине, Нұрисламға хабарласыңдар. Любой видео ғой, по свойски деген бар да бізде. Басқа мобилографтар ұқсап бүйтіп қатайба демейді. Кәдімгі мобилографтардың ауыздарын білесіздер ғой. Так что күтіңіздер сол видеоны. Баршаларыңызға, бүгін бізде осындай күшті жерде кездесу болды. Дап тақсыр. Тамақтанып екеуміз. Датың болса, айт. Датым бар. Мен бір сұлу қызды ұнатып қалдым. Қандай сұлу қыз? Әсем. Ей, ол ханның қызы ғой. Маған бәрібір, ол үшін до конца барамын. Басымды алсаң ал, бірақ Әсем маған керек. Қалай, күшті ма? Күшті. Күшті. Сізге киноға түсу керек қой, жан. «А», деп шығып кетесің. Қуып кетесің дейсің. Сол күшті видео, фото түсіріп алдық. Солай. Давайте, всем пока. Депші.